Бүгін Польшалық инвесторлар Астана жаңа қала экономикалық аймағында болып, индустриалды саябақтағы зауыттардың жұмыс барысымен танысты. Астана инвест инвесторларға қызмет көрсету орталығының өкілдері шетелдік меймандарға жер телімі, инфрақұрылым және салықтағы жеңілдіктер туралы толық мағлұмат берді. Сала мамандарының айтуынша, биыл шетелден 100 миллиард теңге көлемінде инвестиция тарту жоспарланып отыр. Ал Польша делегациясын бастап келген экономика және даму министрінің орынбасары Ядвига Емелевич елордада кәсібін сәтті игеріп отырған шетелдік компаниялардың аяқ алысын көрді. Ал өзімен ерік берген польшалық инвесторлар Астанада бизнес жүргізудің тиімділігіне көз жеткізді. Польша елі бірғатар салаларда дамыған ел екені белгілі. Біз әлем бойынша жиһаз өндіруден 6-шы орында тұрмыз. Бүгін Астанаға польшалық кәсіпкерлерді әкеліп, оларды қызықтыратын салаларды көрсеттік. Атап айтсақ, құрылыс саласындағы химия өнеркәсібі зауыттарын Қазақстанда көптеп ашқымыз келеді. Менің ойымша, біз өндіретін тауарлар жергілікті тұтынушылардың көңілінен шығады. Сондай-ақ Астанада фармацевтикалық фабрикалар мен теміржол вагондарын құрастыру зауытын ашу жоспарда бар. Бұл жерде біздің жергілікті кәсіпкерлер үшін қолайлы жағдай жасалады деген сенімдемін. Қазір кезде білесіздер, бюрократия бар, әр мемлекеттік органдарға барып келіп жүре бермейді. Олар тек бізге келеді, Астана Инвест компаниясы. Біз сол жерде оларға толық ақпарат береміз, әкімдіктен қажетті ақпарат келсе, оны да береміз. Содан кейін осындай арнайы экономика аймақтың шеңберіндегі индустриялық парк алып келеміз. Осы жерде оларға жер тегін беріледі, және салықтар оларға салықтардан босатылады. Осындай жеңілдіктердің арқасында инвесторлар өздерінің 30%-ға жуық бағанағы шығындарын азайтады.